Xiaomi телефондары нәски секілді жаңарып отырады. Оған дәлі 23-ші қыркүйекте Poco X3 шықты, ал 30-ші қыркүйекте дәл осы Xiaomi Mi 10 Lite шыққан болатын. Бүгін сол телефон жайында шолуымыз болмақ. Достар, видеоны әрі қарай жалғастырмастан бұрын не істейміз? Әрине лайк басып кетеміз. Лайк деген біздің мотивация. Сонымен кет, жігіт көркі өнер, мынаның көркімен танысып болайық. Дизайны бір қарағанда Poco X3-ке ұқсайды, бірақ Poco жазуын есептемегенде экран өлшемі 6.67. Үлкен экран жақсы көретін ойыншыларды, киномандардың алғысын алатын сөзсіз. IPS экран жиілігі 120 Гц, бұл айфонда жоқ жаңалық. Соны қазір Xiaomi жақсылап тұрып пайдаланып жатыр. Енді сол арқылы телефондар көп сатылып жатыр. Алдыңғы шыққан Poco X3-те қазір таңда Қытайда тренд деп жатыр. Дисплей Gorilla Glass 5-пен қорғалған. Енді Samsung Note 20 Ultra-да Gorilla Glass 7 орналса, амынады 5 орналсқан. Бұл ала қарағанда жаман емес. Арты пластик емес бұл жолы. Poco X3-те пластик болатын, ал мынада пластик емес, матовый стекло. Қалақша күңгірт шыны, енді қазақшасын кім білді, енді комментария жазып кетіңіз. Мен бірінші рет естіп тұрмын, матовыйды күңгірт деп аударады екен. Сонымен кет, бірақ енді мен өзіме, маған пластик болса да, маған Poco-ның дизайны ұнады. Сіздерге енді бірінші болған соң ба, соның дизайны қатты. Енді сырты жылтыр, іші қалтыр емес пе екен, енді процессоры қалай екен соны көрейік. Бір қарағанда сырты ұқсағанмен, бірақ бұл телефонның іші басқа екен. Мысалы процессорынан бастайтын болсақ, бұнікі 8 ядролық Qualcomm Snapdragon 750G. Poco-да 732G болған, яғни байқасаңыздар бір бас жоғары. Жедел жадысы 6 GB, ал жадысы 64-128 GB. Енді әркімнің өзінің таңдауы, енді көңіліне қарай достанда, күшіне қарай жүктанды дейді. Әзірше танымал бағдарламалар ойындарды оңай көтере алады. Енді сіздер қалай ойлайсыздар, осыдан бұдан да лайық телефон бар ма, жазып кетіңіздер. Одан кейін камерасына кезек берейік. 4 камера орналасқан. Енді қазір қатыны жоқ үй жетін дейді ғой, енді қазір 4 камерасы Xiaomi 7 деген мақал шығып жатыр. Сонымен 4 камерасы, мына айтып кетейік, қанша мегапиксель екен. 64, 8, 2, 2 мегапиксель. Ал селфи камерасы, алдыңғы камерасы 16 мегапиксель. Және 4K түсіру режимі де бар. Енді көрпеңе қарай көсілдемекші 4K түсіру. Енді былай салыстырған кезде Poco X3-ке қарағанда әлсіздеу екен. Енді сол жағынан сәл артқа қалып тұр. Бірақ енді қай жағынан десеңіздер, ол тұрақтандыру жағынан мәселе бар екен, яғни стабилизация. Бірақ енді 4K видеомен көпшілік әлі адам әлі қолдана қойған жоқ. Солай мен комментария жазып кетіңіздер. Мен өзім әлі көп қолдана қойған жоқпын. Көбінше 1080 сол өзі жетіп атады. Енді сіздер қалай өстің, жазып кетіңіздер. Енді қуаты 4820 мАч. Енді бұл жағынан сәл Poco-ға қарағанда кемшілік болып тұр. Бірақ былай қарағанда бұл да бір үлкен бір жетістік. Енді аз емес, 4820 деген ол нормал нәрсе. Енді жақсы деп айтсақ та болады. Қуаттандырғышы 33 ватттық, NFC бар. NFC деген сол телефон арқылы төлем жасау. Саусақ ізімен ашу жанында орналасқан. Енді қазір бұл Xiaomi-дің бүкіл телефондары осылай жасалып жатыр. Енді түрмен ашу мүмкіндігі де бар. Енді Face ID дейміз ба, айфондағыдай. Келесі нәрсе, біз енді күттірген нәрсе, бұның бағасы қанша теңге. Бұның бағасы 140 мың теңгеден басталады. Бірақ әрине бұл бағада түсу мүмкін. Қазақстан келгенде алдын дәл солай болған. Қазір мен Xiaomi-дің ресми сайтында бағасын көріп отырмын, 140 мың теңге. Бірақ Қазақстан келгенде бұның бағасы 10-15 мыңға түсуі мүмкін. Енді мен мүмкін деп айтатын, енді көреміз алдағы уақыт. Сонымен бағасына лайк па, комментария жазып кетіңіздер. Біліп жүрейік, қандай телефон бар, немесе болған да артық, бұдан да артық қандай телефондар бар, комментария жазып кетіңіздер. Біліп жүрейік, басқаларға пайдалы болып қалар. Енді көре көре көсем боласын, сөйлей шешен боласын дейді. Сонымен байқасаңыздар, біз осы күнге дейін біраз шоулар жасап, біраз видеолар түсіріп, біраз тәжірибе жинап қалдық. Енді соның ішінде бір жылдан жылға өткен сайын жаңа телефондар шығып жатыр. Енді бәрі бірінен асып бірінен өтіп жатыр. Себебі Xiaomi бренді қазіргі таңда 3-ші орында, жалпы сатылым бойынша телефондар сатылым. 1-ші орында Samsung, қазіргі таңда 2-ші орында бана Huawei, 3-ші орында Xiaomi, 4-ші орында Apple компаниясы. Енді қазіргі таңда енді телефондардың, смартфондардың бірін-бірімен жарысы болып жатыр. Көре-көре көсем боласың, сөйлей-сөйлей шешен боласың демекші, осы күнге біраз телефонға шолу жасап, сіздердің арқаларыңызда біраз тәжірибе жинап қалдық. Енді алдыңғы видеода енді көп деген адамдардың өздерінің алғыстарын білдіріп отыр. Енді сол нәрсе бізге үлкен мотивация береді. Аз адам көріп жатса да, енді сіздердің осындай белсенділіктеріңіз үшін үлкен алғыс, үлкен рахмет. Енді бірге 10 мыңға жеткізейік. Енді достарыңызға таратып, каналға тіркеліп, лайктарыңыз аямай басып, бірге 10 мыңға жеткізіп, қазақша контенттің дамуына үлес қосайық. Сонымен сау саламатты болыңыздар. Рахмет.